Күні кеше ғана біз Өскемен мен Семей кәсіпкерлерінің шағымы туралы айтқан болатынбыз. Сәл кейінірек келеміз. Енді оған дейін өзімізге жеткізе алмай отырғанда экспортпен әлек болып келеміз. Онсыз да қымбатшылық қамытты қысқан кезде картопты сыртқа беріп жарылқадық. Енді алақан жайып отырмыз. Сауда министрі Бақыт Сұлтанов қазір өңірлердегі өнім қорын импорттасақ толтыра алмай әлекпіз деді. Жергілікті әкімдер мәселені шешуге бейғам, осындай селқостықтың кесірінен баға шарықтап барады. Үкіметте туындаған проблеманы шешу үшін бірқатар ұсыныста айтылды. Ол жайында әріптесім Арай Сүгірбайдан білейік. Сонымен Арай, қазір қандай мәселе, импорт-экспорт мәселесін ашып айтып берсен? Anwar, қазір аймақтардағы тұрақтандыру қорында картоп мүлде жоқ. Соны толтыру үшін біресе Ираннан, біресе Пәкістаннан импорттап әлекпіз. Олар арзанға бере қойсын ба, үстемелетіп, үш есеге қымбатқа сатып жатыр. Сол себепті қажетті мөлшерде жинай алмай отырмыз. Ал өзіміз төмен бағамен 69 мың тонна экспорттаппыз. Бұл қордың үш есе қысқаруына әкеп соққан. Міне гәптің бәрі осында болып тұр. Бұл жағдай жылдан жылға қайталанып келеді, бірақ осы мәселені бірқат басқарып жүйелі шешімдерді табуға ауыл шаруашылығы министрлігінің шақырғанымен жергілікті атқарушы органдар аталған проблеманы жою бойынша тиісті шаралар қабылдамайды. Әкімдер ауыл шаруашылығы министрлігімен бірлесіп мәселені шешуге салғырт қарайды, кесірінен жағдай ушығып барады. Импорт бағасы соңғы 4 айда 47%-ға бірақ көтерілді. Бақыт Сұлтанов картоптан да қиын тағда бір жағдайды атады. Елімізде сәбіз тапшы. Оның да қоры 5 есеге азайып, қазір сырттан алдыруға мәжбүрміз. Оны біз Өзбекстанның қымбат импортымен есебінен толтыруға мәжбүрміз. Бұл ретте Өзбекстанда да сәбіз бағасы жыл басынан бері 25%-ден астам өсті. Сәбіз бойынша өңірлерде де қорлардың жеткілікті көлемін қалыптастырған жоқ. Тұрақтандыру қорларда бар болғаны 558 тонна сақталды. Осының кесірінен елімізде сәбіз бағасы 45, картоп 38%-ға бірақ қымбаттады. Сондай-ақ сұйық май, пияз, қант өнімдерінде де өсім бар. Қалалар бойынша Түркістан, Нұр-Сұлтан мен Алматыда соңғы 5 айда азық-түлік қымбатшылығы байқалады. Батыс Қазақстан, Ақмола және Қарағанды облыстарында да жағдай тұрақты емес. Сондықтан министр картоп пен сәбіз экспортын уақытша тоқтатуды ұсынды. Өткен жылы ондай тәжірибе болған, нәтижесінде баға тұрақтандырылған. Бұдан бөлек импорттап отырған елдерге министрлер іссапармен барып, бағаға қатысты келісім жасасуды жоспарлап отыр. Ал үкімет басшысы әкімдерді белсенді болуға шақырды. Әнуар, базардағы бағамен үкіметтегі қамқарекет осындай, сөз өзіңізге бердім. Рахмет, Арай. Осыдан бірер күн бұрын ғана қымбатты көрмен бұл мәселені талқылағанбыз. Экспорт, импорт мәселесі баға неге шарықтап барады? Бұл туралы да енді үкіметтегілер жағашып бір ымыраға келетін кез келген сыңай.